Облыстық перинаталдық орталықта қауіпсіздік белдіктері мен балаларды ұстау құрылғыларын пайдаланбау салдары жайлы айтылды. Мақсат жолаушы балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу және санын азайту жайын жас аналарға түсіндіру. Көптеген ата-ана бүлдіршіндерін автокөлікте арнайы креслосыз тасымалдау баланың денсаулығына қауіпті екенін білмейді. Ата-аналар бала өмірі мен денсаулығын сақтау маңызды екенін түсінуі керек. Кейде баланы бейқам тасымалдау қайғыға айналуы мүмкін. Бұл нәресте үшін өлімге әкелетін қауіп деп ойламайды. Біздің балалар жол қозғалысының ең қорғансыз қатысушылары. Жергілікті полиция қызметімен бүгін қаланың перинаталдық орталығында болашақ аналармен балаларды автокөлікте қауіпсіз тасымалдау бойынша үйрету сабақтары өтті. Болашақ аналарға көліктегі арнайы орындық қауіпсіздігі қаншалықты маңызды екендігі түсіндірілді. Қауіпсіздік белдіктерімен жабдықталған көлік құралдарында 12 жасқа дейінгі балаларды тасымалдау, баланың салмағы мен бойына сәйкес келетін арнайы балалар ұстағыш құрылғыларын немесе қауіпсіздік белдіктерінің көмегімен баланы қорғауға мүмкіндік беретін өзге де құралдарды пайдалана отырып жүзеге асырылуы тиіс. Қарағанды қаласы полиция департаментінің өкілі атап өткендей, өмір адам үшін ең қымбат нәрсе, сондықтан балаларыңыздың қауіпсіздігін сақтаңыз. Балаларды автокөлікте, яғни туған күннен бастап балаларды автокөлікте қалай тасымалдау керек, қандай балаларды ұстап тұратын құрылғыларды қолдану керек және оларды қалай қолдану керек, соларды түсіндірдік. Айдын Тонтай тегі, Мержан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-арна.